Мәртебелі мейман бұдан соң елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қабылдауында болды. Қазақстанның тұңғыш президенті екі мемлекет арасындағы мәдени-гуманитарлық байланысты нығайта түсу керек деді. Қырғызстан жастарына білім грантын бөлу қажеттігін айтты. Ақылбек Жапаров Нұрсұлтан Назарбаевқа қырғыз халқына әрдайым қолдау көрсетіп келе жатқаны үшін алғысын білдірді. Елбасының қазақ-қырғыз қатынасын нығайтуға қосқан үлесін жоғары бағалады. Президенттердің барлығымен қарым-қатынаста болдым, жақсы. Жақын болдым, қолымнан келгенше көмек жасадым, ақылымды бердім. Сөйтіп келе жатырмыз, бірге туған халықпыз. 30 жылдардың ішінде оңай болған жоқ. Аманшылық, тыныштық болса, елге жақсы болады деп ойлап отырмыз. Қолымнан келгенше көмектесеміз жаңа. Біз енді бұл қазақ пен қырғыздан бұл арада жақын ешкім жоқ. Оны елдің бәрі біле бермейді. Ақын жазушыларымыз кездесіп тұрушы еді бұрын. Культура жағынан қарым-қатынасымыз жақсы еді барлық жағынан. Соның бәрін орнына келтіру керек. Рахмат, құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, сөздеріңіз үшін, құттықтауыңыз үшін біріншіден ұшырасып, екіншіден сіздің батаңызды алып қояйын деп келдік. Қазақстанның 30 жылдығы егемендік күні жақындап келді. Сіз шу өлкені дүние жүзіне дүңгіретіп, көз қарандысыз өлке қылып, жекелі Қазақстанның еліне, жеріне қызмет қылбай, біздің қырғыз еліне бір топ жақсылық көргендерді беріп келетасыз. Сізге шын денсаулық ала қоюына рұқсат етіңіздер. Біздің президентіміз Құрмет Садыр Нұрғожаевич атайын кіріп, Нұрсұлтан Әбішевичке жолығып, мен саламымды айтып қойсам. Биыл жайында келе албай қалды, ендігі жылы сөзсіз келсе ақсақалды қос болады деп айтты, онан өзі жөнелтті. Рахмет сізге қабыл алғаныңызға. Жылы сөздеріңізге.